Қазақтың басынан өткен нәубет жылдарға алдымен оның ата бабасы, одан кейін өзі де куә болған. Сондықтан ол Тәңірден берген тәттісі жанның олжа екенін жақсы түсінетін адам. Амансыздар ма көрермен, бағдарламаның бүгінгі кейіпкері журналист жазушы Гүлжан Тұрсын. Сәлеметсіз бе, қалыңыз қалай? Әдемі, жақсымыз. Сізді мына көк тудың, көк байрақтың қасынан кездестіргеніміз тегін емес ау. Жалпы тудың сіз үшін маңызы қандай? Ту деген ол мемлекеттің жігер күші, қуаты, басқа мемлекеттермен, басқа елдермен тереземіздің тең екенін білдіретін нышан. Бір спорттық жарыстарда біздің туымыз желбіреген кезде көзіне жас алмайтын қазақ қалмайды. Сол туды желбіреткен, намысты қорғаған азаматты барып, сүйгін деп құшақтаған келеді. Ондай болса, тудың қадірі қасиетті өте жоғары. Қазақ атам заманынан бері тәуелсіздікті, елдікті аңсаған, сол елдікті аңсай жүріп, тудың осылай желбірегенін, биікте желбірегенін армандаған халық. Міне бүгін бақыттымыз біз. Тәуелсіз елді көріп отырмыз. Менің ойымша, ту дегеніміз намыс. Дұрыс айтасыз, жалпы осы азаттықтың көк туы, көктен желбіреуіне жалпы қазақтың, соның ішінде сіздің ата-бабаңыздың, сіздің де үлесіңіздің зор екенін жаңа көрермендерге сіз таныстыру барысында айтып келе жатқан. Енді әңгімемізді бір жыл жерге барып жалғастырсақ. Жақсы. Гүлжан апай, енді сізді ақылшым, сырлас досым ретінде жақсы танимын ғой. Жиі кездесіп тұрамыз, сонда өмірдің бір кейбір проблемаларын біз шеше алмай жатқан кезде сіз соны бір ауыз сөзбен ақ түйіндей салатыңызға қарап, тіпті сізді өзіміз арамызда кемеңгер деп те атап кеткеніміз бар, иә. Енді осындай жолға қалай келдіңіз? Жалпы неден басталып еді? Балалық шағыңыздан әңгімені өрбітсек. Мен ойлаймын, енді кемеңгер деген сөз әрине артықтау ғой енді. Десе де мен ойлаймын, менің бойыма рухани дүние сөздің мағынасын түсіну, сөздің құдіретін түсіну атам мен анамнан берілген. Әкемнің қаны мен анамның сүтімен берілген. Екеуі қарапайым адамдар еді, мал баққан, бірақ та өте ақылды, сөздің мәйегін түсіріп сөйлейтін, екеуі де ән айтатын, екеуі де кітап оқитын, мақал-мәтелдің көп айтатын адамдар еді. Қазіргі заманда көп айтылмайтын мақалдарды мен сол кісілерден естідім. Біздің үйдегі тәрбие көбінесе әкемнен басталатын. Әкем біреуге ұрсып, зекіп, сөйтпедің бүйтпедің деп тілдеп көрген емес. Дастархан басында отырамыз, біз үлкен отбасынан шықтық, 9 ағайынды. Мен 9 ағайынның 7-шімін. Сонда отбасында, дастарханда отырған кезде әкем біреуді мысалға келтіре отырып, өткен кеткен бір әңгімелерді айта отырып, халық даналығын айта отырып, балалық шақтағы әңгімелерін айта отырып, біздің санамызға көп тәрбиені сіңірді. Енді 9 баламыз деп айтып отырсыз ғой, 9-ында да осындай сөзге деген сөздің қасиетін түсінетін, сөздің киесін ұғатын мінез бар ма? Барлығында бар деп айтсам болады, иә. Біз барлығымыз отбасы болып жиналған кезде, арамызда біреудің туған күні болған кезде, міндетті түрде анамыздың, әкеміздің үйретіп кеткен әндерін айтамыз. Оны біздің үйдегі 6 күйеу бала да үйреніп алған. Бәріміз отырып әндетіп, шырқап, енді ән дегеннің өзі мән ғой. Сондықтан да барлығы да сөз құдіретін түсінетін адамдар деп ойлаймын. Мен алдындағы тете бауырым Абдуахит Тұрсыновты көп адамдар біледі. Ол мықты композитор болып шығып келе жатқан, әнді де өз орындайтын, сөзін де өз жазатын, әуенін де өз жазатын сондай мықты композитор еді. Бірақ бір адамдардың қастандығынан ол ерте кетті. Оның әнін көпшілік қазір мен айтсам есіне түсіреді. Мысалы,
Біз арманға балап, жұлдыздарды санап, жүрушедек алыс күндерді ойлап. Бар өмірім менің, бейнет болса мейлің, аман жүрсін достарым менің. Көктердің күнәм деп, садымдар дәрел деп, шуаққа шамалап, мәз бол жүрушек. Бар өмірім менің, бейнет болса мейлің, аман жүрсін достарым деймін. Осы әнді сол кезде Қазақстан телеарнасы таңертең беретін. Қазақстан телеарнасының режиссері Пономарев, сен қазақи колоритсің деп соны эфирде ашуға қоятын осы әнді. Енді соған қарағанда біздің бәрімізде осындай рухани әлемге жақындық болды деп ойлаймын. Сонан кейін анам мен әкемде мынандай мақалдар болатын. Мен соны ұранғып өстім ау деп ойлаймын. Жақсы өзі де өкпелетпейді, жаманға өзімді өкпелемеймін деп айтатын. Бір нәрсеге өкпелеп келеміз қой. Немесе айтатын, ақымақты кешпесең, ақылың қайсы деп айтатын. Тағы да өзіме мол жетеді өз ақылым, басымды кім сыйласа сол жақыным дейтін. Яғни басыңды сыйласатын, сыйлайтын адам мен басыңды сыйламайтын адамға тыраштанып жағынам деп, оны ерекше құрмет көрсетіп, оған сый-сияпат беру енді бүгінгі замандағыдай бір нәрсе ғой. Сондайға біз жолатпай өсірді. Сол енді ата-анамның осындай жақсы қасиеттерін бергеніне мен Аллаға мыңда бір шүкір деймін. Енді журналист болғыңыз келетінін, жазуға жаңағы ниетіңіз, ыңғайыңыз бар екенін қай кезде түсіндіңіз? Ол былай басталды. Мен 7-ші класта оқып жүрген кезде әкем қатты ауырды, белінен шойырылып, бір тележкі көмірді жалғызы түсірген, өйткені біз бәріміз жас болдық қой. Содан бел шойырылып тағы алғаш сол кезде больницаға жатты, ауруханаға жатты, қапалға барып. Содан әкемнің сол жерден бір айдан кейін қайтыс болды. Содан мен күйзелдім, кәдімгі депрессияға түстім. Содан біреуден көмек сұрағым келді, араша сұрағым келді, анығын білгім келді. Сонымен мен қапалым беткер деген аудандық газетке хат жаздым. Менің әкем бел шойырылып қана түскен еді больницаға. Қайтыс болды, дұрыс емдемеді ау дәрігерлер. Анықтап беріңіздер, кінәлі дәрігер болу керек деп осылай хат жаздым. 7-ші сыныпта. Әйтеуір бір жерден көмек сұрағым келді. Газетті сонда мен көмекші деп есептеген болуым керек, ақиқатшы деп. Содан газеттен бір айдан кейін хат келді. Әкеңіз пәленбай жастағы кісі екен, аудандық ауруханаға барып білдік. Бір жағынан жасы да келген екен, оның оқсынікі белі құяң емес екен, бүйрегі екен, осындай сырқаттан қайтыс бопты деп көңіл айтып, сондай жақсы жылы хат кепті. Анадан кейін мен кәдімгі күйзелістен арылдым. Анам кіріп шыққандардың бәріне мақтанады. Менің қызым мені әкесінің кегін алды. Мені әкесін осындай нетті, мені хат келді деп жаңағы аудандық газеттен келген хатты көрсетеді. Сол кезден бастап мен газетпен достастым. Газетке ауылдағы шағын мектепте өткен шараларды жазып тұрдым. Оған кәдімгідей 2 сом, 3 сом ақша келетін. 2 сом, 3 сом деген керемет ақша. Мен ауылда танылып, кәдімгідей бір журналист сияқты болып, сый құрметке ие бола бастадым. Содан бастап маған журналистикаға деген жұмыс істеуге деген өзімнің ой пайда болды ау деп ойлаймын. Бүгінгі таңда енді осы облыстық газетте жұмыс істеп келемін ғой. Осы журналистикада істегеніме менің 33 жыл болды. Соның 20 жылын осы облыстық Жетісу газетінде істеп келемін. Газетке бір хат келетін болса, өтініш хат, арыз хат, немесе біреу телефон соғатын болса, мен мейлінше ана мұқият жауап беруге тырысам, мейлінше соны түсінуге, мейлінше соның мәселесіне ықпал, шешілуіне ықпал етуге, ой армандарын билікке жеткізуге, облыс әкімдікке жеткізуге тырысып сөйтемін. Себебі мен балалық кезімде жаңағы жағдай өтті ғой. Содан ойлаймын, әр хаттың артында тағдыр бар. Әр хаттың артында бір әулет бар. Әр хаттың артында бір ауыл болуы мүмкін. Сондықтан да журналистикаға менің сол әкемнің өмірден өтуі содан шындық іздеуім әсер етті деп ойлаймын. Енді шындық іздеу дегеннен шығады, мысалы тәуелсіздік, қазақ тәуелсіздігі дегенде әр қазақтың арман тілегі бар ол тәуелсіздікке жетем деген, иә, әр қазақтың қаны бар десек болады. Оның ішінде сіздің де ата бабаңыздың еңбегі бар, сіздің де ата бабаңыздың қаны бар. Сол ата бабадан, сол әке анадан дарыған рух, рухты намыс сіздің де бойыңызда бар екеніне 90 оқиғасы куә деп айта аламын.
Енді сол желтоқсан оқиғасына қалай келдіңіз? Біз ол кезде ауылдан жаңадан барған. Мен 18 жастамын. 18 жаста бірден қазіргі Әл-Фараби атындағы Қазақ мемлекеттік университетінің журналистика факультетіне түскенмін. Сабақ болып жатқан қазақ журналистикасының атасы Тауман ағайдың сабағы болып жатқан. Ол кісінің сабағында шыбын естілмейтін. Өте қатал өткізетін сабақты, өте сондай принципшіл адам еді. Содан ақырын ғана есік ашылды дағы бір бөрікті жігіт қазақи киінген бір записканы лақтырып жіберді аудиторияның ішіне. Соны бірімізден кейін біріміз ақырын беріп, бір-бірімізге оқытып отырдық. Сол жерде жазылыпты: егер кеуделеріңде қазақтың жаны болса, алаңға жиналыңдар деген сөз жазылыпты. Біз декабр оқиғасы дегенді, жаңа көтеріліс дегенді мүлде білмейміз ғой. Ауылғадан барған сарауыз балапанбыз бәріміз былай айтқанда. Жаңа хатты алғаннан кейін, енді табиғатымыз таза ғой біздің. Қазақтың қаны барса, болса деген сөз бізге қатты әсер етті. Сабақтан шықтықтағы Тауман ағайдың екінші парына қатыспай, түгелдей алаңға қарай кеттік. Соны алдымыздан кураторымыз Мамытбек ағай шығып, Қалдыбай Мамытбек ағай шығып, бұл деген саяси мәселе, бұл деген ертең өмірлеріңе қауіп төнеді, бармаңдар деп. Біз оған бәріміз тас түйін болып алғанбыз, жаңағы сөзден кейін қарамай кетіп қалдық. Сонда алаңға барытқан кезде бар жатқан автобустарға тоқ қосып қойыпты. Осында енді айтылған шығар, осындай жастар жиналып жатыр, отырмасын деген. Автобусқа отырайық десек тоқ сағат. Сонымен барлығымыз 50 адам түгелдей алаңға жаяу жалпы бардық. Енді мен айтайын ба, мен сол күнгідегідей күңіренген аспан көрмедім осы күнге шейін. Аспан күңіреніп тұрды, дала суық, өне бойың дірілдейді, бір қорқыныш бар. Алматы аспанын, Алматы даласын бір қорқыныш билеп алғандай. Алаңға барсақ, алаңның төрт жағынан да жастар жиналып тұр. Алаңға жаңағы машинаменен әскери адамдарды әкеп түсіріп жатыр. Бәрінің қолында иттер бар, жол бойында танкілер қойып қойған. Ондай сұмдықты біз тірі танкіні бірінші рет көріп тұрмыз ғой, сондай танкіні. Содан барып тұрмыз, біріне біріне адамдарды жақындатпайды. Милиция қаптап алған. Бір уақытта мен білуімше өнер және театр институтының студенттері ан жақтан ән айтып келе жатты. Ана ән деген керемет: қара таудың басынан көш келеді ай, көшкен сайын бір тайлақ бос келеді ай, елім ай, елім ай деп әндетіп келе жатқан кезде төрт жақта тұрған жастар алдындағы милицияның әскери қызметкерді бәрін таптап өтіп қосылды. Жаңағы әннің құдіреті, елім ай деген сөздің құрметі, бәріміз бір жерге топтастық. Сол кезде алаңға, трибунаға шығып бір, мен білмеймін қазір кім екенін, қазақша сөйлемейтін орысша тілді адам шығып айтты: бұл деген арандатушылық, бұл деген саяси қылмыс, бәріңіз ұсталасыздар, қазір тараңыздар, осы жерден ешқайсыңыз қалмай тараңыздар деп сөйледі. Сосын жастар, халық айтты: біз сіздердің сөздеріңізге сенбейміз, биліктің сөзіне біз сенбейміз, біздің алдымызға Мұхтар Шахан шықсын, біздің алдымызға Олжас Сүлеймен шықсын, сол кісілер шықса, сол кісілер айтса біз сенеміз. Бізге халықтың адамдары шықсын, рухани дүниенің адамдары шықсын, жазушылар шықсын, біз соларға ғана сенеміз, солардың сөзіне ғана ереміз деді. Бірақ ондай сөз олар шыққан жоқ. Бір уақытта халықтың тарай қоймайтынын білді. Ол кезде кеш батқан, түн қараңғылық басталған кез болған. Үкімет үйі жақтан көп милиция сатырлап бірдеңен бірін бірін бүйтіп қойып қойған, осылай келді. Бәрінің қолында қалқан бар, дубинка бар, келді де бізді ұрып қуа бастады. Ұрып қуа бастады, екі жақта кәдімгідей шайқас басталды. Қарам қарсы тұрып қай жақ жеңсе сол алаңның екінші жағына қарай қуып, сонда полицияның адамдары алдыда тұрғандарды өз араларына тартып алып, біріншісі тартып алады, ары қарай алып кетеді барлығы. Сөйтіп алдыңғы жақта тұрған, ол кезде біз хамут дейтінбіз, бүйтіп шарпыдан тігілетін әдемі бас киім киетінбіз, солай киініп тұрған қыз тұрған алдында, соны тартып қалды. Тартып қалды да ары қарай милиционерлер алып кеткен кезде мына жақ деген лап беріп аналарды қайта қуа жөнелді. Қайта қуа жөнелген кезде қыз жаңағылардың аяғының астынан шықты.
Сонда жаңа қыздың бейнесі менің әлі көз алдымда ес-түссіз қозғалусыз жатты. Соның кейін балалар, олдар қайда апарамыз, ауруханаға апарамыз ба деді. Біреу айтты, ауруханаға апаруға болмайды, басқа жаққа кетеміз деп, жаңағы жансыз денені көтеріп алып кетті. Қайтыс болып кеткен бе? Жансыз жатты. Мен қайтыс болған, қайтыс болмағанын білмеймін. Бірақ аппақ сүп сүйкімді сол 18 жастар әлде жаңағындай құлағаннан кейін неткеннен кейін сондай аппақ болып кеткен сондай әдемі бейне мен көз алдымда қалды. Соны балалар басқа жаққа апарамыз деп көтеріп алып кетті. Өзіміз жақтың ұлдары көтеріп алып кетті. Сол бейне қалды. Содан кейін жан жақтан машиналар келді дағы. Өрт сөндіруші машиналар келіп су атқылай бастады жан жақтан біздерге ше. Мен қасымда ормаш деген курстасым бар еді. Қазір қайтыс болып кетті марқұм. Ормаш уже су бола бастағанымызда ормаш айтты, қаштық, қаштық деп менің қолымнан сүйреп алды дағы, алаңның бір бұрышынан орын тауып екеміз қаштық. Қашып шығып, әйтеуір алыс жаққа барып, автобусқа отырып, жатақханаға бардық. Жатақханаға барсақ, тура есіктің алдында қауіпсіздік комитетінің адамдары отыр. Қайдан келдіңдер деп бірден жазды, бірден сұрақ қалды. Біз кітапханадан дедік, ол кезде Пушкинский кітапханаға баратынбыз ғой. Кітапхана сол жерде ғана болатын. Жоқ деді, өйткені үсті басымыз мал-мандай су әбіржіп кеткенбіз, әлем-жәлем түріміз адам шошырлық. Бірден сол кезден бастап біз сол тізімге алындық. Күнде кешке жақын жатақханада сағат 9-да бір бөлмеде біз сұрақ қалады. Не мақсатпен бардың, арманың не, мақсатың не, кім еріп барды, сені кім азғырды. Сонан кейін көп суреттер жинап алған, жаңағы жерде қауіпсіздік комитеті суретке түсіре берген ғой адамдарды. Мынаны танисың ба, мынаны танисың ба, мынау кім, мынау кім деп. Біз енді өз арамыздағы адамдарды танысақ та бәріміз бір ауыздан танымаймын, көрмеймін, бұндай адамды білмеймін. Алдын ала сонда ақылдастыңыздар ма? Ақылдасқан жоқпыз. Бәріміздегі ой тек қана сатпау болды ғой. Өйткені мынаның беті жаман екенін сезіп тұрмыз ғой, жақсы болмайтынын. Сабақ уақытында отырсақ та сені ректораттың 11-ші этажына шақырып жатыр дейді, бірден білеміз біз сұрақ қалатын. Ол жерде де сұрақ жаңағы суреттерді көрсетеді, ол жерде басқа адам келеді, басқаша сұрақ қояды. Енді 18 жасар ауылдан шыққан ата-ананың бауырынан шыққан әлжуаз балаға жаңағындай қауіпсіздік комитетінің сұсты адамдардың сұрақ қоюы жаныңды езіп жібереді. Күнде жылаймыз, бір бірімізді қоштаймыз, содан қамауға алатын болды. Қамауға алатын болғанда біз курста 50 адам барғандықтан бәрімізді қамауға алмайды. Курстың старостасын, комсоргын соларды қамады апарып. Никольский базардың қасында подвалға қарады, қамады. Кезінде біздің қазақтың қаймақтары, алаш қаймақтары сол жерде ұсталған екен. Тура сол жерге апарып қайтадан біздің адамдарды да қамады. Сол кезде кейіннен айтады ғой, Гүлмира деген курстасымыз жатқан комсорг. Жаңағы жалпы камераға апарып кіргізіп жіберді мені дейді. Ол камераның ішінде небір қылмыс жасаған әйелдер отырды дейді. Сол кезде мені декабрист деп атады дейді. Мен декабрист деп атап бөлменің бұрышына ғана отырғызып, сол жерге ғана жатқыздыртып, тамақ бергізбей өсіп қорлады деп айтады. Енді қазір қарап тұрсаң, сол кезде қыздар, жігіттер сол алаңға шыққан. Бәрі қазір мемлекетке үлкен қызмет етіп жүрген адамдар. Сол Гүлмирамыз бүгінде шетелде елшілікте қызмет істейді. Содан жалпы университеттің комсомол жиналысы болды. Оқудан шығарамыз, бастап барғандарды деген әңгіме көтерілді. Сол кезде біз курс болып бардыған жерге. Бір адам шықса, түгел кетеміз деп. Түгел журналистика факультет, түгел кетеміз деп. Соның менен енді ауыз бірлікті болды. Ешкім үйреткен жоқ, бірақ бәріміз бірімізге айттық. Анау кететін болса, мысалы Нұржан Мауытов кететін болса, біз бәріміз кетеміз. Гүлмира кететін болса, бәріміз кетеміз деп жаңағы жерге шулап бардық қой. Үлкен жиын өткізді. Жиналысты ректораттың адамдарымен қосып, ол жерде комсомол комитетінің бастығы, қазіргі танымал саясаткер Әміржан қосанып отырды сол жерде. Содан әйтеуір абир болып, ақыл айтып, үйтіп-бүйтіп, ешқайсымыз шығарған жоқ, қайтарды. Бәріміз жылап келеміз, қуанып келеміз. Менің есімде сонда ауылдан келген балаларымыз ғой, шешелеріміз көбімізге тұмар сап беріп жүрді мойнымызға. Тұмарымызды алып бүйтіп сүйіп қоямыз, осы тұмар құтқарды деп. Бала көңіл ғой. Сіз енді журналистсіз ғой, одан бері қарайдан мысалы 30 жылдан астам уақыт өтті, иә. Енді осы жылдардың ішінде сол кезде мысалы қазақы киіммен келіп
бір жапырақ қағазды лақтырып кеткен кім екен деген сияқты бір арнайы бір зерттеулер немесе арнайы бір сұраныстар жасап көрдіңіздер ме? Өйткені әдейі мысалы арандатушылықтар болды деп жатады, иә? Немесе жаңағы шынымен ақ жоқ, ол жерде шынымен ақ қазақтың рухы көтерілді дейді. Әйтпесе, былай қарасаңыз енді 18 жастағы студенттер, бірінші курстың студенттері анау жоғары жақта билікте не болып жатқанын, қандай ауыс-түйіс болып жатқанын білет дегенге өз басым сене қоймаймын. Сондықтан сол жағына көзқарасыңыз қандай? Қазіргі таңда жалпы желтоқсан оқиғасына бір арнайы бір баға берілді ме? Менше арнайы баға әлі берілген жоқ. Және жаңағы есіктен қазақи киім бөрік киген жігіттің лақтырғанына мен таңғалған жоқпын, және оны зерттеуге де мен талпынған жоқпын. Себебі ол сол кездегі ойлы, елім деген бас көтеретін ақылы толған азаматтардың ішінен шыққан өкіл. Демек, бұл арнайы бір саяси жағдай емес, бұл кәдімгідей қазақтың өзінің рухының оянғаны. Иә, егемендікті, тәуелсіздікті аңсаудың шегіне жеткен кезі. Сіздің көп мақалаңызды оқимын, иә? Көп әңгімеңізді оқимын. Соның ішіндегі ең қатты әсер еткені Жанолжа деген мақалаңыз. Енді негізі оны көпшілік 0-ші палата деп білет, мен оны өз басым Жанолжа деп тақырыбын атап кеткем. Енді ол шығармадан сіз Алланың берген тәтті сыйы адамға жан екенін, иә? Адам бұл өмірде тірі болып жүргеннің өзі оған олжа екенін сүйектен өткізіп тұрып түсіндіріп жазғансыз. Енді жалпы осы оқиға бар, иә? Мысалы, желтоқсан оқиғасы бар. Онда жаңа көз алдыңызда сұлық жатқан адамның бейнесі әлі күнге дейін көз алдында деп айтып жатырсыз ғой. Ол да бар. Жақыныңызды жоғалтқаныңыз да бар. Жалпы енді бұл шығарманың туындауына не себеп болды? Енді біз жазған кезде бәрінде жанымыздан өткізіп жазамыз ғой. Ол 0-ші палатаның соншалықты әсер еткенін мен білмейді екем. Себебі коронавирус індеті болған кезде шапқылап жазып жүрдік қой. Енді мен газеттегі медицина бөлімін не жауапты болғандықтан коронавирусты жазу менің міндетім. Сондықтан да мен бүкіл жаңағы посттарға да бардым. Жаңа шетелден әкелгендерді қонақ үйге орналастырып, оларды қайта аттандырғанда бәріне репортаж беріп отырдым. Сол кезде бір сақтық шарасын жасамаған шығармын. Содан сырқаттанып қалдым. Өзіңіз де ауырып қалдыңыз? Өзім де ауырдым, иә. Өзім больницада 15 күндей жаттым ғой. Сонда қасымдағы жатқан адамдардың қалай жанталасқанын және ауыр халде барған адамдардың өмірден сол жерде күрес алмай өтіп кеткендігін бәрін көзіммен көрдім. Кішкене есімді жинағанда мен 5-ші күн дегенде, жаңа жөтелім тоқтап 5-ші күн дегенде қасымдағы жатқан адамдарға айттым. Мен 0-ші палата деген әңгіме жазамын деп. Себебі мен больницаға түскен кезде айтты, бұл адамды қайда жатқызамыз, орын жоқ деп бір-біріне айғайласты. Сосын бір әйел тұрдыдағы, бір дәрігер тұрдыдағы айтты, 0-ші палатаға жатқызасыздар деді. Ішімде жүрегім зырқ ете қалды. 0-ші палата деген қандай жаман, 0 деген сөзіңіз жоқ деген сөз. Сонда мен ана палатадан жоқ болып шығам ба деген жаман ой күдік ойыма келді. Сөйтсем, больницада орын жетпегендіктен олар бұрыштан жаңадан бір палата жасап шығарыпты. Палатаға сан қойылмаған 0-ші палата деп айтады екен. Мен сол 0-ші палатаға түстім. Көзім көрмейді кірген кезімде мен демала алмай тұрмын. Қасымдағы екі әйел андай оттегі жасықшасымен демалып жатты. Сол кезде аппарат жетпейді. Ана адам кішкене жақсы болып қалса, сал дүрлер аппаратты көтеріп алады дағы медицинаға екінші бөлмеге қарай жүгіреді. Енді Жанолжа деген қазақтың баяғыдан бергі сөзі ғой. Менің анам айтатын, мың күндік қараңғылықтан бір күндік жарығым артық деп. Жанолжа деген сол. Сол Жанолжаның арқасында сол індеттен қалдық. Мені бүгін өстіп тағылымды әңгіме айтып отырсақ, жанның олжа болғандығы ғой. Енді бір сұрақ қойғым келеді. Бұл енді бұл сұрақ сіздің жаныңызды ауыртуы мүмкін. Дегенмен сіздің басыңыздан талай қиындық өткенін білемін, иә? Ұлыңызды жоғалттыңыз, иә? Ата-анаңызды айтпағанның өзінде енді бала бауыр еті деп жатады ғой. Ол кездегі қиыншылық, иә? Ол кездегі депрессия деп жатады ғой, күйзеліс. Одан қалай шықтыңыз? Өйткені оны жеңудің өзіне де адамға бір құдірет керек қой. Енді мен шынайы айтсам, ел жұрттың арқасында шықтым. Мен қайта-қайта кетіп қап, қайта-қайта кетіп қап, жаман ойға кетіп қала бердім. Енді арай өмір сүрмей-ақ қояйын. Бір амалын тауып, өмірден кетейін енді, ұлдан кейін өмірді не керек деген. Сол кезде ел жұртым ағайыным мені қолдады. Ұжымым айналайын жетісуым қолдады. Мен әмірі әрін бастығымыз бүкіл ұжымды шақырып алып айтты. Гүлжан, бір жылға шейін жұмысқа келе ма, келмей ма сұрамайсыңдар. Келгісі келгенде келеді, келгісі келгенде кетеді.
тапсырма да бермеңдер деді. Ол да қолдау. Ол қолдау ғой, үлкен қолдау ғой. Сен өлтірі жұмыс істе деп отырса, мен өзім бір күнде 3-4 түрлі антидепрессант ішем. Антидепрессант ішкеннен кейін адам ұйықтап қалады отырған жеріңде. Мен ана жерде отырамын да, жаңа антидепрессант сағат 11-де ішем, ана жерде ұйықтап қалам орындықтың үстінде. Бәрі маған түсіністікпен қарайды. Содан кейін таңертең ұжым жұмысқа келген кезде алдымен бәрі маған келіп мені құшақтайды, одан кейін кабинеттеріне кетеді. Сонда да болса мен жеңе алмай Жұматайға барамын, Жұматай не істеймін, мен қайта-қайта жеңіліп қалам өмірден деп. Сосын Жұматай айтты, сізге имамның көмегі керек деп. Содан имамның ардақ имам бар ғой, ардақ имамға жіберді ардаққа. Мына кісіге көмектесші деп ардақ көп маған көп сөздер айтты енді сіздің балаңызға пәленбай адам жабылды ғой. Аяқ астынан жабылды, иә. Ауырып қайтыс болса, адамның бір жүрегі суиды ғой кішкене болса да. Сонда имамның айтқаны, алты адам жабылды сіздің балаңызға. Ал енді абайсызда сіздің балаңызды қастандыққа барып, жаңағылардың алтауына да пышақ сап өлтірсе, сіз қалай өмір сүрдіңіз деп. Сіз елдің бетіне не бетіңізбен қарайтын едіңіз? Мен сонда сіз шын өлетін едіңіз деп өсіп, артында ұрпақ қалды ғой. Бір қыз қалды. Сіз бүкіл елді қараңызшы, көрші көлеңізді, ағайын туысыңызды. Тұяғы бүтін болып толып отырған семья бар ма? Деп, бейсен келіп арнайы, бейсен Құранбекке осы әңгімені маған айтты. Гүлжан деді, баяғыда сондай оқиға болыпты деді. Бір ауыр жағдайға душар болған ананы көршісі кеп қолынан жетектепті, дағы бәрі үйге кіргізіп шығарыпты. Сонда жетісіп отырған адам жоқ, әркімнің бір қайғысы бар екен, сөйтіп тәубесіне шүкіріне келтіріпті деді. Бейсен тағы бір жиналысты айтты, сен шүкіріңе тәубеңе келмесең, саған бұдан да жаман болады деп айтты. Ана артында қалған екі бала бар ғой деді. Енді жаман тигізіп айтты, енді Аллаға қарсы шықсаң, сен содан айырып қалуың мүмкін дегенде, өстіп тигізіп тұрып айтты жұмбақтап, сен соған шүкіршілік ет деп. Өстіп адамдар маған көп қолдау білдірді. Әміре ағам келіп маған, тойыңа келейік, тойыңа келейік деген сөз айта берді. Бәрібір де адамның миы соған жұмыс істейді екен. Мен той жасауым керек, ел менен той күтіп отыр. Мен той жасауым керек, немеремнің бір тойын жасау керек деп. Сондай бір жоспар қойдым алдыма. Содан кейін бәрібір де бір қатты ауырып бір күн талып қап больницаға түстім. Таңертеңгі уақытта менің артымнан ең бірінші дәрігерлер емес, ешкім емес, Нүсібаға келді. Нүсіба Абдырақым бар ғой, осы жерде сам редактор. Нүсібаға келді ең бірінші. Құшақтап, нетіп, бір жемістер алып кепті Нүсібаға. Дәрігеріңмен сөйлесейін ба, саған басқаша әлде ем жасау керек шығар. Мүмкін саған Алматыға апаруымыз керек шығар, мүмкін саған дәрі әперуіміз керек шығар деп Нүсібаға келген кезде, кеткеннен кейін айттым, осынша адам жапырылып жатыр ғой маған. Осынша адам маған қолдау білдіріп жатыр ғой, осынша адам менен үміт күтіп отыр ғой. Мен осылардың үмітін ақтап тірілуім керек. Осылардың бәрін сағын сындырмайын. Мен енді отбасымды құртып алмайын, әлде де бала бар ғой, өсіруім керек міндет. Мен өлсем ол не болады деген сияқты ойлармен тірі қалдым. Ел жұрттан айналайын, егер менің орнымда ел жұрты жоқ адам болса қайтетін еді, қолдаушы жоқ адам болса қайтетін еді. Сондықтан қазағымнан айналайын деймін, осындай кезде құтқарған. Қазір тәуба енді екі немереңіз бар, иә? Жансая, күйеу балаңыз бар. Арман тілегіңізді, жоспарыңызды білгім келеді. Адамның арманы таусылған ба? Менің ең бірінші арманым, жаңағы ұлдан қалған тұяқ, Ерасылдың үйленгенін көру. Әумин сол. Иә, менің жаным Ерасылдың үстінде. Ерасыл деп оянам, Ерасыл деп ұйықтаймын мені. Соның ержеткенін көріп, бір отбасы болып, артына ұрпақ қалдырғанын көру, баламның қанының ары қарай жалғасқанын көру негізгі арманым. Жалпы енді бағана айттым ғой, біз атадан келе жатқан бір қайраткерлік қасиет бар. Менің атам, Тұрсын атам 30-шы жылы Ақсудағы Матай Бөрібай көтерілісіне қатысып, сол жерде отряд басқарған адам ғой. Қытаймен шекарада қызылдардың қолынан қайтыс болған. Сонда ол кісі қызылдардың коллективтендіру, байдың малын тартып алу, бәрін орталықтандыру, сол кездерде мешіттерді қират, мешіттердің орнына мәдениет үйлерін салған, осыларға қарсы шыққан адам. Енді менде де сол қанмен берілген болу керек, жаңағы ел сүйгіштік қасиет. Менен кейінгі енді жансаямда телеарнада өздерінің қастарында істеп жүр ғой. Оның бойында да ел жандық қасиет бар. Енді күйеу балам, ел досым да не алашшыл адам ғой. Ел досым жазушы, журналист, алаш зерттеуші. Сондықтан біз әулетімізбенен осындай алашшылымыз, елшіліміз десем артық емес шығар.
Енді біздің хабардың соңында дәстүрлі сауалымыз бар. Өмірлік қағидаңыз, жүрек сөзіңізбен бөліссеңіз деген. Өмірлік па? Өмірлік қағидам адал өмір сүру. Адал өмір сүру. Сол адал өмір сүріп, ешкім саған мынау қу деп айтпаса, мынау сұм деп айтпаса, мынау жалмауыз деп айтпаса, мынау өсекші деп айтпаса, адал өмір сүріп, бұл өмірден жаңа әбен айтпақ, әбен ағам айтып еді ғой, әбен Дәуренбек ағам, әнсеп қана өтсем бұл өмірден деп. Сондай қарапайым халқым менен жан-жағыма бір тәлім тәрбие берілерлік бір өмірлік сондай адам болып өтсем, соған мен ризамын, ұстанымым сол. Бүгін бізге уақытыңызды бөліп, сұхбат беріп, жүрек сөзіңізбен бөліскеніңіз үшін алғыс айтамын. Аман жүріңіз әрдайым. Рахмет. Рахмет. Өздерің де жүрек сөздерің адал болсын деп тілеймін. Рахмет. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам. Амандықта жүздесейік. Гүлжан Мұқаш қызы Тұрсынова 1968 жылы Талдықорған облысы Қапал ауданы Көшкентал ауылында дүниеге келген. 1976 жылы Күлтабан орта мектебінің табалдырығын аттап, 1986 жылы тәмамдаған. Сол жылы Алматы қаласындағы Киров атындағы Қазақ мемлекеттік университетінің журналистика факультетіне оқуға түседі. Еңбек жолын 1989 жылы Талдықорған облыстық радиосынан бастап, 1991 жылы Талдықорған газет тілші қызметіне ауысады. Қосымша Талдықорған қаласына қарасты Көктал шағын ауданындағы нөмірі 11-ші Берлігожанов атындағы мектепте қазақ тілі мен әдебиеті пәнінен сабақ береді. Гүлжан Мұқаш қызы 2001 жылдан бастап Алматы облыстық Жетісу газетінде аға тілші қызметін атқарады.